Павлодар облысында балалардың жазғы демалысын тиімді қамту мақсатында әртүрлі үлгідегі 700-дей лагерь жұмыс істеді. Оның ішінде тілдік, туристік өлкетану, этномәдени, интеллектуалды, спорттық шаралар бар. Осы мақсатта 285,2 миллион теңге қарастырылған. Дегенмен, биылғы жылдың жаңалығы Баянауыл ауданындағы жас дәурен оқу сауықтыру орталығы жанынан ашылған Қазақ камп атты скауттық жоба. Тақырыпты тілшіміз Қарлығаш Қасиетова толықтырады. Қазақ камп ұлттық құндылықтарды дәріптеуге негізделген, демалушылар табиғатпен біте қайнасқан халқымыздың ежелгі тұрмыс тіршілігіне қайта оралады. Ер балалар арасында қамшы өруге қызығушылық жоғары. Мұның тәрбиелік мәні де зор екен. Халқымыздың салты бойынша ұлы 13-ке толғанда әкесі топты жарсын деп тобылға қамшы ұстатқан. Ата-бабамыздан қалған мұра мынау қамшы өруді үйрету. Ең бірінші насихаттап үйретіп, қамшы дегеніміз өзі терден иленіп жасалады, тері қалай жасалады, мысалы мынау бізде құлақпау дейміз, құлақпаудан таспа тілеу, оны қырнау, оны шығартып, өздеріне бәрін үйретіп, сосын ең жеңіл төрт таспадан бастаймыз. Мұнда ағаштан тұрмыстық бұйымдар да жасалады. Астау, этнауыл көрінісі, табиғи ескерткіштер балалардың қолынан шыққан. Қыз балалар қазақтың ұлттық тағамдарын дайындап үйренеді. Жетекшілеріміз де бәрі ұнайды. Біз бұл жерде қазақтың ұлттық тағамдарын пісіреміз, күндіз-түні бір-бірімізбен күндерді өткіземіз, және де алты бақанда тербелейміз. Бұл жерде телефон, вай-фай, сотовый телефон деген нәрселер жоқ, яғни көп сөйлесеміз, әңгіме айтамыз, әңгіме соғамыз, тауға шығып саяхаттаймыз. Киіз басу, құрақ көрпе тігіп, сырмақ сыру, жеті қазынаға жататын қыран құс пен құмайтазы да осы Қазақ камп бағдарламасына енген. Ауданның құсбегілері балаларға саятшылық туралы әңгімелейді. Бұл құс енді аңға салам, біріншіден аң үшін ұстайсыз, қызық. Екіншіден бұл 2017 жылы Қазақстан бойынша бас жүлдегер алып қайттық, Павлодар облысын қорғап. Бұл құстың аты найза тұяқ. Балалар жалпы киіз үйлерінде жатады. Ол басынан бастап шешілген мәселе. Әрине, бірінші балалармен балалар киіз үйлеріне жатқызу үшін ата-аналардың рұқсаттамасын алдық біз. Шұғылданатын жұмыстары балалар үйірмелермен айналысады. Және де скаут қозғалысы болғаннан кейін скауттың жұмыстарымен айналысады. Бір ауысымда 30 бала демалыспен қамтылған оқу-сауықтыру лагері қазір 3-ші маусымын бастап кетті. Бұл жерде үздік оқушылармен қатар әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы отбасылардың балалары демалып жатыр. Білім басқармасы келешекте Қазақ камп республикалық тіпті халықаралық дәрежеде ұйымдастырылады деген міндет қойып отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Егіріков, хабар 24, Павлодар облысы, Баянауыл ауданынан.